Қазақстанда атом электр станциясын салу туралы шешім 2018 жылдың соңына дейін қабылданады. Бұл туралы бүгін энергетика министрлігі атом жобаларын дамыту департаментінің директоры Батыржан Қарагөзов мәлімдеді. Сала басшысы қазір арнайы жұмыс тобының тиісті шараларды атқарып жатқанын жеткізді. МАГАТЭ агенттігінің талаптарына сай жаңа құрылыстың іргетасы Балқа шаһарына тиесілі үлкен кентінде тұрғызылуы мүмкін. Ал төмен байытылған уран банкі ресми түрде Семей ядролық полигонының жабылуына орай 29 тамыз күні Курчатовта ашылады деп жоспарланып отыр. Учитывая, что это очень сложный, дорогостоящий проект. Бұл өте қымбат әрі күрделі жоба болғандықтан бастама жіті көңіл бөлуді міндеттейді. Сәйкесінше түрлі техникалық әлеует ескерілетін болады. Бүгінде қоршаған ортаға зиян тигізбеу мәселесі басты назарда. Бастама жүйелі жүзеге асса, әрине шығындар азайып, баламалы энергияға басымдық берілетін болады.